тергеу жұмыстардың алдынала қортынсы қорытындысы қаңтардың онына дейін жарияланады бұл туралы үкімет басшысының орынбасары роман скляр мәлім оның айтуынша борттың өздігінен жазу құрылғысы бүлінбеген бұған дейін апатқа ұшыраған фокер жүз ұшағының қара жәшігі мәскеу қаласындағы мемлекетаралық авиация комитетіне берілетіні айтылған еді ондағы жазбалар арқылы әуе кемесінің апатқа ұшырау себебі анықталады тергеу барысында анықталған барлық мәлімет жарияланады өздеріңіз білетіндей мемлекет аралық авиация комитетінің мамандары алматыға келді олардың айтуынша өздігінен жазу құрылғысы жақсы күйде сақталған сондықтан қара жәшікті оқу кезінде қиындық туындамайды тексерістің алдын ала нәтижелері оныншы қаңтарға дейін белгілі болады bкair компаниясының қызметі тоқтатылды тергеудің алдын ала қорытындысы бойынша осы үлгідегі ұшақтардың мен әуе компаниясының қызметіне қатысты шаралар қабылданады